Сыр өңірінде келер жылы қараөзек су қоймасының құрылысы басталмақ. Бұл жоба жүзеге аса, облыстың солтүстік аудандарында су тапшылығы мәселесі шешімін табады. Мұнан бөлек, биыл әйтек су тоспасы жөнделеді, Қызылорда плотинасын жаңғырту жұмыстары жалғасуда. Тіршілігі дарияға тәуелді аймақта атқарылып жатқан келелі істерді Әділбек Серікұлы баяндайды. Бес бірдей ауданның көлдер жүйесі мен егістігіне су жіберетін әйтек су тоспасы апатты жағдайда болып, бір жыл тоспалары жабық тұрды. Биыл күрделі жөндеуден өтіп, аймақ үшін маңыз зор гидронысан қайта іске қосылды. Бұл жерден бүгінде секундына 100 текше метр су төменгі сағағарай ағып жатыр. 2019-дың күзінде тоспаның бір жақ бетін су шайып кету қауіпі туындап, нысан апатты деп танылған. Сол себепті соңғы 2 жыл Қазалы, Арал секілді шеткі аудандарға тиісті көлемде су жеткізу өте қиынға соқты. Биыл гидронысанды қайта қалпына келтіру үшін мемлекеттен 750 миллион теңге қаржы қаралып, ауқымды жұмыс атқарылды. Төменгі бетон жабындылар жаңартылып, іргесі нығайтылды. Бірінші тексер өспетәнеден бері жұмыс істеп тұр, қалпы жағдайда жұмыс істеп тұр. Қазір бір шамал автоматизациясы бар, мұның бәрі осыны диспетчерлік пункте автоматизациялану керек, бір жерден басқарылады судың деңгейін ұстап тұру үшін. Сырдарияның деңгейі жылдан жылға төмендеп, диқандар биылда судан таршылық көрді. Оның үстіне қуаңшылық жайлап, күршілер суды барынша үнемдеп пайдаланды. Мәселені шешудің бірден бір жолы облыс аумағынан су қоймасын салу. Сыр бойлықтардың ұсынысы үкіметтен қолдау тауып, келесі жылы қараөзек жобасының құрылысы басталмақ. Яғни келешекте бұл су қоймада 775 миллион текше метр су жинауға мүмкіндік туады. Жоба сметалық құжаттарының бәрі дайындалып, мемлекеттік сарбытамадан өткізілуде. Үш тоспа салу арқылы суды жинақтау. Бұл жинақтағанда балық шаруашылығы, ауыл шаруашылығы, мал шаруашылығы екіншіден ең бір мәселе ертең егістікке су алу науқанында сумен қамтамасыз ету. Сондай ақ Қызылорда платинасының шіркейлі каналына құятын тоспасы жаңартылды. Дегенмен жарты ғасырдан асқан ескі су реттегіш нысанның негізгі бөлігі әлде күрделі жөндеуді қажет етіп тұр. Қызылордадан Әділбек Серікұлы, Нұрлыбек Нұрмахан, ұлттық арна.